Екі жақсы бас қосса, бірін-бірі қия алмас. Екі жаман бас қосса, кең қонысқа сыя алмас. Бұл Жетісу өңірінде ел билеген атақты Ескелді бидің ұрпағына айтқан көп өсиетінің бірі. Әділ төрелігімен бойындағы қасиеті аңызға айналған Ескелді би Алматы облысының Қаратал ауданында жерленген. Жалпы бұл ауданда 21 абыз әулиенің кесенесі орналасқан. Ескелді бидің өз атасы Жанғабыл би болса, нағашы атасы 300-дің төбе биі Төле би. Демек шаршы топта сөз бастап төрелік айту қанда болған қасиет. Атақты Төле би жиенін 12 жасқа дейін қасына ертіп жүріп, өзі тәрбиелеген. Кейін Ескелді би хан Абылайдың уәзірі атанып, Қазақ хандығының ішкі және сыртқы саясатына етене араласады. Абылай хан батыр атамыз бен Өтеген батыр атамыз тұтқынға жоңғарларға тұтқынға түсіп, одан Қытайлар тартып алып қалып кетеді екен. Сол кезде мына қазақ елінің елшілігін бастап, осы Ескелді атамыз бастап барып, Қытай еліне бітім шарт жасасып, сол Абылай хан атамызды сол жақтан азат етіп алып шыққан осы кісі болады Ескелді атамыз. Қосжанов Сейдахмет ақсақал Ескелді биді зерттеп зерделіп жатқан жандардың бірі. Өңірдің кемеңгер қариясы бар білгенін қағазға түсіріп, кітаптар жазып келеді. Ескелді би жоңғар шапқыншылығынан кейінгі кезеңде де ел ішіндегі тұрақтылықты сақтауға көп үлес қосқанын айтады. Ойраттар жеңілгеннен кейін елді ретретімен жер суға орналастырып, талас тартыстарын халықтың өз арасындағы әңгімелердің шешуінің бел ортасында болған адамдар болу керек. Осылай бол мені ұғым. Өшпес белгің ісің, күніне жетелі жеті іс бітірмесең кемсің. Ананың аналық мейірі құдірет. Бұл Ескелді бидің кейінгі ұрпаққа айтқан өсиет сөздерінің бір бөлігі ғана. Тарихи тұлғаның тұнған даналығы қай заманда да болмасын, халық үшін рухани азық. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.